Ассалаумағалейкүм, ардақты ағайын, Жетісу телеарнасының тікелей эфирінде ел ғамы хабары. Бұл хабардың бүгін бірінші саны. Хабардың мақсаты осы тұрмыс тіршілікте өмірімізде кездесетін алуан түрлі сұрақтарға, мәселелерге байланысты өздеріңіздің көңілдеріңізде жүрген сұрақтар болса, осы хабар арқылы әртүрлі саланың басшыларымен, мамандарымен сіздерді байланыстырып, сол мәселенің шешімін табу. Енді атам қазақ айтады, қыстың қамын жаз ойла дейді. Әніміне дегенше жаз түгілі күз айының бір айында өте шықты. Ал енді көзді ашып жұмғанша қылышын сүйреп қыс келеді. Ал қыстың қамын жасамаған жұртты әбігерге салатын аязды күндердің де ауылы алыс емес. Сондықтан біз бүгін Алматы облысының жылыту маусымына, яғни қысқа дайындығы жөнінде сұхбат өрбітеміз. Бүгінгі студиямыздың қонағы облысымыздың энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Бағлан Сағындығұлы Тәнекенов. Қош келдіңіз студиямызға. Сәлеметсіздер ме? Енді алғашқы хабар болғаннан кейін бізде осы хабарымызды арнайы мына жылыту маусымына арнадық. Қазір үйткені мынау қарапайым тұрғындардың арасында қыстың қамына байланысты көптеген сұрақтар бар. Соған бір бағыт бағдар сілтеп, солардың сұрағына жауап берсек деген ойдамыз. Алдымен осы облысымыздағы өңіріміздегі жылыту маусымына байланысты біраз өзіңіз мағлұмат бере кетсеңіз. Қысқы маусымға дайындық өзі әдеттегідей қалыптасқан кесте бойынша өзі қысқы жылыту маусым біткенде басталады. Яғни бұл біздің өңір басшысының талабы қысқа дайындық 15 сәуірде басталады. Сол кезде ең бірінші облыс әкімшілігінің қаулысы қабылданады. Қаулыда штаб құрылады. Штабтың міндеттері, сосын кейін аудан қала әкімдерінің жылту беретін мекемелердің барлығының жоспарлары сол қаулыда бекітіледі де, бұған жылдың басынан тиісті қажетті деңгейдегі қаражаттар қарастырылады. Сондай дайындық біздің облысымызда басталып жүріп жатыр. Кесте бойынша биылғы қысқа дайындық мәселесі қолға алынған. Қаржы қарастырылып, мысалы айтқанда жылдан жылға қаржы бүйерге ұлғайып келатыр. Биылғы жылту маусымына 10 миллиард 300 миллион тенге қаржы бөлінді. Оның ішінде бюджеттен қарастырылған қаржылар бар. Бұл жаңағы қатты отын сатып алуға, бюджеттік мекемелерге сұйық отын сатып алуға, жағы жылту қазандықтарымыз мекемелер, олар мазутпен жылу береді. Оның бәріне қаражат қарастырылған. Тек қана облысымызда 7 миллиард 800 миллион ақша биылғы сол отын сатып алуға бөлініп отыр. Бүйерде жағы жеке тұрғындарға, халыққа қызмет көрсетіп отырған жаңағы біздің кәсіпорындар, олар өз қаражатында тартады, жылда тарифке салынады. 2 миллиард 100-дей биылғы жылту маусымға олар өз қаражат есебінен дайындық жұмыстар жүргізілуге бөлінді. Бүгінгі таңда барлық жұмыстар өзінің соңына, аяғына жетіп қалды. 4 облыста штаб дайындалды, жұмыс тобы құрылды. Жаңағы штаб мүшелері аудан қалаларға шығып, жаңағы өз көздерімен көріп, кемшіліктерін анықтап, жаңағы жасалған жұмыстан тыс, жаңағы жасалмаған жұмыстарға көңіл бөлініп, сол штабта баяндалып отырады. Бекітілген мамандар бар жаңағы. Мысалы айтқанда облысымызда бюджеттік мекемелерге 25 миллион литрден аса сұйық отын қажет. Бүгінгі таңда 86%
сол мекемелерге құйылып қойды. 1500 біздің мектептер, балабақшалар, жаңағы аурухана орындары автономды қазандықпен жылынады ғой. Мысалы соларға 86% қамтамасыз етілген жаңағы. Бюджеттік және мекемелерге қатты өтін 25 мың тоннадай қатты отын керек. Мысалы бүгін конкурстік рәсімдер өтіп 68%-ына қамтылған жаңағы. Енді мазут жылда мазут қамту қарастырылған. Бүйірде өкімет жеңілдік бағаны бекітеді. Бұл мысалы осы тамыз айында бекітіп, кесте мына октябрь айынан басталып отыр. Біз оған дайынбыз, тиісті қаражаттар қарастырылған. Бірақ оған қарамастан біздің бүгінгі таңда былтырғы жылдан қалған отын қорлары бар. Жылыту маусымы аяқталғаннан кейін жаңағы комиссия шығып оның бәрін анықтап, актіге түсіріп, жаңағы кіріске алады. Бізде бүгін облыс әкімінің қатаң талабына сәйкес әр мекемеде 2 айлық, 3 айлық қор болу керек деген тапсырма бар. Біз осыған талап бар. Біз осыған жұмыс жасаймыз. Мысалы, үлкен Қапчағайда бізде орталық қазандық бар. Бүгінгі таңда 5900 тонна мазуты бар. Енді бұл 2 айлық қорды құрап отыр жаңағы. Сондай-ақ Талғорған қаласын жылыту маусымын бізде басқуат орталықтарын қазандығымыз және 5 квартальный котельный дейміз. Соларда да бүгінгі таңда 61 мың тонна қатты отын қоры бар. Бұл 2 айлық өзі қор. Енді кесте бойынша осы октябрь айынан бастап бүйірге біз 128 мың тонна қатты отынды қабылдаймыз. Үлкен мәселе осы қатты отынмен қамту, бұл мына біздің халықтың көмірі қамтуы. Бізде Алматы облысының тұрғындары біздің есебіміз бойынша 1 миллион 400 мың тонна қатты отынды жылда тұтынады көмірді. Бұны қамтамасыз етілген жаңағы бәсекелік орталыққа берілген жеке кәсіпкерлігінің күшімен қамтылу ұйымдастырылған. Облысымызда 53 жаңағы темір жол тупигі дейміз ғой жаңағы бар. Жеке темір жол бойында қойма дейміз. Және 47 көмір сататын қойма орналасқан. Бүгінгі таңда 800 мың тоннадан аса халық сатып алды деген бізде мәлімет бар. Біз апта сайын осыны аудан қала әкімшіліктерінен жаңағы тупик темір жол тупиктерінің иелерінен мәлімет алып отырамыз. Бағасына келсек, бағасында тұрақты болуына талап қойылған. Негізсіз бағаны көтеру болмайды. Енді жақында ғана біз осы жұмыс тобымен өзім басқарып осы Талғорған, Ескелді, Көксу аудандарын аралап жаңағы комиссия құрылған болатын облыс әкімінің тапсырмасымен. Бұл жерде мына 15 тамыз күні 500-700 теңгеге мына қоймаларда көмірдің бағасы өсуін тапқан. Біз оны қазір жаңағы бізде осы бәсекеге жауапты уполномоченный орган дейміз ғой, біздің жаңағы департаментіміз бар, соған тапсырма берді. Қазір тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы жерден сәл әңгімемізді үзе тұрсақ, өйткені біздің хабарымыз тікелей эфирде өтетіндіктен мына көрермендермен де байланысымыз бар. Естеріңізге сала кетейік, құрметті көрермен, біздің телефонымыз 40-17-57 дәл қазір бізге хабарласып отырған көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдап алсақ. Алло? Тыңдап отырмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло? Алло? Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Алло? Тыңдап отырмыз, сәлеметсіз.
Мен Сарқан қаласынан хабарласып отырмын. Сарқан қаласының тұрғынымын. Алло. Иә, айта беріңіз. Естіп тұрмыз. Сарқан қаласынан хабарласып отырмын. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Кеш жарық. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Үзіліп кетті ме байланыс? Сіз бүгінгі қазір енді қыс басталды деп айттыңыздар ғой, енді қыс басталып жатыр, өзіміз қыстыққа дайындалып жатырмыз. Бірақ көмір мәселесі бізге қызықтырып отыр. Көмір мәселесі жылдан жылға бағасы өседі. Әрине ол бәрі частниктар дейміз ғой, енді әркім өзінің. Сұрағыңыз түсінікті. Сол көмірдің бағасы қандай болады биыл? Қол жетімді бола ма деп отырсыз? Талдықорған қаласының екеуінің ортасы 170 шақырым болса да, биыл қандай болады? Түсінікті. Мынау енді байланыс кішкене нашарлау болғандықтан, жалпы енді қазір өзіңіз де біліп отырсыз ғой, жаңа сіз өзіңіз де басын бастап айта бастадыңыз. Мынау қарапайым тұрғындарды ең басты толғандыратын мәселе қыста ол жаңағы өзіңіз айтып отырған қатты жанар жағармай көмір бағасы. Биыл қалай болады? Бағасы былтырғымен салыстырғанда қаншалықты қымбат болады? Оны алу мүмкіндігі қиын ба? Жоқ әлде кез келген ауданға, шалғай ауылдарға жете ме биыл? Сол мәселе толғандырып отырған сияқты кісілер. Өте дұрыс, жаңағы Сарқан ауданынан да сұрақ келіп түскені, бұл Ақсу Сарқан ауданының бұл енді сұрақ туындауы мүмкін ояқта. Неге десеңіз, бұл екі ауданда көмірдің бағасы облысымызда ең жоғарғы бағамен сатылады. Оның себебі бұл екі ауданда бізде темір жол жоқ, темір жол тупигі ояқта жоқ болғандықтан көмірмен осы Талдықорғаннан тасымалдайды және Сарқандқа ар жағынан Алакөл ауданындағы Бескіл станциясынан көмір қабылдайды. Енді ол өзі жаңағы сұрақ қойып отқан көрерменіміз айтып отыр ғой, 170 шақырым. Ол осы жерде мысалы бүгінгі таңда 13200 теңге болса, оны Сарқандқа жеткізу үшін жол шығыны бар, көлік бар, жаңағы кәсіпкерлердің қызметі. Сонымен орта есеппен бізде қазір 18-19 мың теңгеге шығып отыр. Негізсіз, мен жаңа айтып кеттім, негізсіз баға қымбаттауға жол берілмейді. Оны қадағалап отырған осы тиісті мемлекеттік мекеме бар. Біз о кісілерге штабта о кісілердің баяндамасын тыңдап, нақты тапсырма берілген, жаңағы қазір тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Мен жаңа басын бастап айттым, осы 15 тамызда 500-600 теңгеге көмір бағасы қымбаттап кеткен. Мысалы, бізде көмір өзі жалпы бағаның қалыптасатыны былай. Біз облысымызда қаражар разрезі, жағы Семей қаласының жанындағы және Шұбаркүл разрезінен аламыз акционерлік қоғамдарынан. Оны жағы трейдерлер дейміз, сауда үйлері жағы түгел келісім шартпен алып, бізге әр жаңағы 100 қоймамен келісім шартқа алып отырып, жаңағы сол орнына дейін жеткізіп береді. Әрине, жеткізу бұл темір жолмен келеді. Ал енді мына темір жол жоқ аудандарға оның сыртында жаңағы автокөлікпен қамтылғаннан кейін ол жақта баға өсіп тұр. Енді штабта біз жаңағы сауда үйлердің иелерімен де жаңағы 100 біздің қойма иелерімен де екі рез осы соңғы екі айда кездестік. Бұл барлық кестелерін тексерілген, бүгінгі таңда көмір болмайды деген жаңағы қауіп жоқ. Темір жолмен де жаңағы. Бірақ
осы жылыту маусымына қарай тұрғындардың өзінің бір қалыптасқан кестесі ма, жағдайы ма бар? Осы уақыттан бастап, мысалы, мен өзім ойлаймын, осы балалар сабаққа дайындағаннан кейін, енді бәрі қаражатқа байланысты ғой, осы 42 айында жақсы көмір ала бастады халық. Сондықтан бара-бара жаңағы қоймада кезек те болады, қыс жақындаған сайын, бұл көп өтеді, сұранысы да көп. Сосын кейін, бірақ бізде кесте бойынша ешқандай жаңағы не жоқ, қауіп жоқ, жаңағы көмір келмейді, жоқ тапшыл болады деген. Бүгінгі таңда бізде 150 мың тоннада енді жаңағы қоймаларда әрқайсында кем дегенде 50-60 тонна көмір бар. Оны біз жаңағы жұмыс тобымен қадағалап отырмыз. Осы соңғы 2 айда біз 2 кездесу өткіздік. Көмір жіберілмей атыр, облысымызға көмір келмей атыр деген еш жерден ақпарат мәлімет алғаны жоқ. Егер біз оны әлі де бақылауда ұстап отырамыз, егер ондай жаңағы мәлімет бола қалса, біз енді орталық органдармен жаңағы разрездің нелерімен тиісті шаралар қолданатын боламыз. Дұрыс. Мынау енді қазір әлгі айтады ғой қазақта, ауыз күйген келесі жыл үрлеп ішеді деп. Сондықтан мынау осыдан 1-2 жыл бұрында тура мынау қыста қалған кезде халықтың арасында бір дүрбелең болды ғой. Көмір жоқ, бағасы шарықтап кетті деп. Дәл қазір мына Сарқан қаласына хабарласып жатқан тұрғынның да мен ойын түсініп отырмын. Ол дұрыс, Талдықорғаннан Сарқанға дейін 170 шақырымға жеткізу үшін жаңа жеке кәсіпкерде өзінің шығынын өтіп, үстінен пайда да көру керек қой, дұрыс қой. Бірақ енді сол бір дүрбелеңді пайдаланып, бағаны 2-3 есе арттырып жіберетіндер де бар. Соларға қандай тосқауыл қойылады? Оларды сіздер бір бақылауда ұстайсыздар ма? Әрине, біз жаңағы штабта қараймыз деп отқанымыз сол. Енді негізсіз кәсіпкер болса да жеке кәсіпкерлер негізсіз баға көтеруге тыйым салынады ғой. Енді антимонопольный сговор бар, конкурентный сговор бар. Оны қарайтын жаңағы бізде тиісті мемлекеттік уәкілет бар, жаңағы біздің департамент тиісті тапсырмалар алған. Қазір осы мына тамыз айында жаңағы 500 теңгеге көтерілген мәселені бұлар тергеу жүргізіп атты, тексеру. 500 теңгенің өзіне? 500 теңгенің өзіне. Сондықтан біз жол бермеуге бұны қадағалап отырмыз жаңағы. Оның нәтижесін біз осы сіздер арқылы және газет арқылы хабарлайтын боламыз жаңағы. Олай болса біз тағы бір көрерменге кезек берейік, сұрағын тыңдайық. Режиссерларымыз байланыс үзіліп кетті деп хабарласып жатты. Олай болса біз әңгімемізді ары қарай жалғастырайық. Енді ауыл жаңағы мен тағы бір ойландыратын мәселе, ол жаңағы Сарқан деп отырғанымыз мысалы аудан орталықтары, оларда әйтеуір көлік қарым қатынасы бар, байланыс бар. Одан тіпті шалғайда жатқан ауылдарға қамту мәселесі қалай болып жатыр? Енді бұл әкімшіліктер оның бәрін қазір мына өздеріңіздің теледидар арқылы, газеттер арқылы, осы біздің сайт арқылы біз жаздай халыққа ескертіп атымыз осы мәселені. Кейін күзде жаңағы кезекке орынбай, тапшылыққа орынбай, осы ертерек сатып алыңыздар, қамтуға жаңағы бәрі дайындық іс-шаралар жасалған деп жаңағы. Әрине, аудан әкімшілігімен осыны біз қадағалап отырмыз. Дәл сол Сарқанда ауданда біздің мәліметіміз бойынша жалпы тұтынушыларға 37600 тонна көмір керек. Бүгінгі таңда 60%-ға қамтылған деген мәлімет бар жаңағы. Бұл біз жұмыс тобымен тексереміз де, қаралады да, енді шалғайдағылар да сол аудан орталығынан қамтылады. Дұрыс. Аудан орталығынан. Ешкім назардан тыс қалмайды деген. Мысалы, еш назардан тыс қалмайды. Жақсы, тағы бір көрерменіңізге. Ар жағы ауыл әкімдерінен де сұрау болып отыр жаңағы. Түсінікті, рахмет. Біз енді тағы бір көрерменіміздің сұрағын тыңдап алсақ. Алло. Менің сұрағым бар еді.
Ассалаумалейкум, сұрағыңызды қояйын. Мен Текелі қаласынанмын. Бізге көмір вагонмен келеді. Бірақ та ең мына Қарабұлақ бұның. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз сұрағыңызды. Хабат деген ая. Байланыс үзіліп кетті дейді. Текелі қаласы бойынша, мысалы, енді ол кісі не айтты Қарабұлақпен деді. Бізге көмір вагонмен де келеді. Темір жол бар ғой енді. Темір жол бар. Әрине, ол Текелде темір жол бар. Қарабұлақта екі темір жол тупигі бар жаңағы станциясы. Ол жерден де қамтылады. Текелі қаласынан Қарабұлақтан да алуға болады. Жаңағы екі тупиктен Текелінің өзінен де алуға болады. Енді ол жерде бүгінгі таңда Текеліде бағаның құны осы қаламен теңдей енді. Ол жаңағы сақтықтан әлде қайда төмен. Мәселе туындамайды. Но, әлі мәселе туындамайды. Туындап атқан жоқ. Бізде ондай жаңағы қауіп жоқ. Мәлімет түскен жоқ мысалы. Аудан әкімшілігінен болсын, жалпы мынау ресми сайттардан да болсын. Ешқандай, по-моему, ол жерде әзір проблем болған жоқ. Енді өкінішке орай үзіліп кетті ғой жаңағы. Тыңдап көрсек болатын еді. Жақсы, енді әдетте біз қалыптасқан жаңағы кесте бойынша сәуірдің 15-інде жылыту маусымы аяқталады, қазанның 15-інде қайтадан басталады. Бірақ кейбір жылдарда, мысалға, тура сол қазанның 15-і күні жылу қосылмай жатады. Сол кезде мынау тұрғындардың арасы бір 4-5 күнге дейін мысалға созылып кеткен жағдайлар кездесіп жатады. Оны немен түсіндіруге болады? Енді жылыту маусымы біз енді үйренген әдет қой жаңағы 15-інде басталады деп. Бірақ енді бұған да өзі өкіметтің нормасы бар жаңағы бекітілген. Ол былай дейді. Орта күннің температурасы жаңағы соңғы 5 күннің ішінде 8 градустан төмендесе, онда біз міндетті түрде жылыту маусымын бастауымыз керек жаңағы. 5 күннің ішінде 8 градустан төмен болса, жаңағы күнгі орта, күнгі түнгі температура салқында. Соған ауа райына байланысты. Мысалы, былтыр кейбір аудандарда, енді біздің облысымыз үлкен ғой. Мысалы, Райымбек, Кеген аудандарында бізде ерте басталады. Ояқта өзі мына жылыту маусымының мезгілі де бекітілген. Орта есеппен бізде облысымызда 186 күн жүреді жылыту маусымы. Ал Кеген, Райымбек ауданында 192 күн мысалы. Бір аптада айырмасы бар. Yeah, бір аптада енді ол орта есеппен, бірақ жаңағыдай норманы біз қолданамыз. Былтыр енді кейбір жерде 15-не дейін мысалы 8-інші октябрьден бастап кеткен жерлерде бар. Енді жылту маусымы жаңағы ауруханаларға, балабақшаларға, жаңағы тұрғын үйлерге берілгеннен кейін бұл мәселені біз қатаң бақылауда ұстап отырамыз. Жылту маусымы сол өңірдің басшының бұйрығымен басталады жаңағы. Енді жаңа сіз хабарымыздың басында жалпы мағлұмат бердіңіз, мысалға осы денсаулық саласы, білім саласы, өзгеде жаңағы мемлекеттік мекемелер бар ғой. Жаңа өзіңіз айтып отырған балабақша дейміз, басқа да соларға жылу беру мәселесі түгелдей қамтылып отыр ма? Облысымыз енді өзіңіз айтып отырсыз, облысымыз территория жағынан да, мына тұрғындардың саны жағынан да үлкен облыстардың бірі ғой республикамыз бойынша. Соның барлығын қазір қанша процентке қамтып отырмыз? Енді жаңа айтқандай, біз бұл жылтуды көмірмен де береміз, сұйық отынмен де береміз. Жаңағы пелет деген жаңағы сабаннан шығаратын отынымыз бар жаңағы осы біраз аудандарда, мына Қаратал, Көксу, Ақсу, Ескелді аудандарында енді ондай да қазандығымыз бар. Соның дайындығын және мазотымыздың дайындығын біз апта сайын бақылауда ұстап, бюджеттің есебінен болғаннан кейін бұның барлық қаржысы қарастырылған, конкурстық рәсімдер бір жерде өтіліп, бүгін
тек қана сол бітіру ғана қалды. Жалпы 80%-дан бүгін барлық мектептерде сұйық отын құйылып тұр. Бұл ауруханаларда құйылмаған объект жоқ бізде. Біз объект санымен 1500 объекті нысандай бар, яғни білім саласында, жаңағы денсаулық саласында, спорт саласында, мәдениет саласында. Бұл өте үлкен жұмыс, жаңағы бір бөлім осымен шұғылданады біздің басқармада, және аудан әкімшіліктері қатты көңіл бөліп отыр. Бұл жерде бізде бүгінгі таңда әлі проблема жоқ. Енді біз 100% қамтылған жерлеріміз бар, 97% орта есеппен 89% бізде барлық жаманымыз тұр. Ол бүгінгі таңда жақсы. Алаңдайтын мәселе жоқ. Қазірше жоқ. Енді бір мәселе осы тұрғындардың көкейінде жүрген тағы бір мәселе мынау табиғи газ, көгілдір отын дейді ғой. Бізге осы 3-4 жылдың шамасы болып қалды ғой. Мынау Алматы облысының шығысына қарай тартылғанына, әсіресе осы облыстың орталығы Талдықорғанға жеткеніне де біраз уақыт болды. Қаланың өзінде біраз қамтылып жатыр, қосылып жатыр шетінен. Қазір осы газға қосылу, онымен осы жылыту маусымына өту деген мәселе қалай болып жатыр? Қаншалықты қамтылды? Бізде облысымызда 742 елді мекен бар. Оның біздің есебіміз бойынша 474 елді мекеніне газ тартуға бүгінгі таңда мүмкіншілік бар. 142-сіне тартылған 30%. Өзіңіз жаңағы дұрыс айтып кеттіңіз. 2017 жылы мына облысымыздың орталығы Талдықорған қаласына да газ келді. Содан бері біз қалаға газ беру, мынау тұрғындарды, халықты газға қосу мәселесін жүргізіп атымыз. Жобалық сметалық құжаттама жасалған, өзі 4 кезеңге бөлінген. Енді бір күнде, бір жылда беру мүмкін емес. Мысалы, Алматы қаласы әлі күнге дейін газдандырылып атыр. Мысалы, жаңа үйлер бар, жаңа 4 кезеңге бөліп, бүгінгі таңда 3 кезеңі салынып, толық іске қосылып, оған газ мәселесі қарастырылған. Енді жалпы 3 кезеңде 39400 тұтынушылар бар. Бүгінгі таңда 5750-іне газ қосылды. Бұл менімше жаман көрсеткіш емес. Әрине, бұл енді жеке тұрғындардың қаржысына бюджеттің есебінен тиісті газ құбырлары көшелерге, газ шкафтарын, оның жаңағы счетчиктерін бәрін біз сатып алып орнатып қойдық. Енді тұрғындардың қосылатын жаңағы орнын да белгілеп қойдық. Енді ар жағынан тұрғындар өз есебінен қосылуға тиіс қаражат шығарып, енді бұл қазандығында өз есебінен сатып алады. Сондықтан біраз қымбатшылыққа байланысты мынау құжаттардың талабына, бұл енді қауіпсіздік мәселесін ең бірінші қарастыруымыз керек қой. Сондықтан бір жалғыз там болса да, жалғыз үй болса да, оған бір эскиз жасап, қай жерден газ қосылатын белгіледік. Бірақ қай жерден газ қабылдайды, қай жерден газ құбырлары өтеді. Осы мәселелерін біз жаңағы тиісті өкілетті мекемелермен келісу, оның бәрін қағазға түсіріп, құжаттарын жасап, тиісті сараптамалар алу біраз мәселе, біраз уақыт алады. Енді Қазақстанда енді төменгі қатарларда біздің мына Талдықорған қаласында газ қосу мәселелері. Енді бұл жұмысты біз Қазтрансгаз аймақ мекемесінің
тарттық. Бұлар енді бүкіл Қазақстанға газ беріп жүрген мекеме. Сондықтан қазір қолға алынған. Енді жалпы төртінші кезең осы келесі жылы екі пусковой комплексі қалды. Енді келесі жылы оны да бітіреміз. Сонда жалпы қалаға 54500 тұтынушыға газ беруге мүмкіншілік болады. Мынау енді ілгеріде шіркін-ай осы газ келсе, көгілдір отын болса, мына көмірдің, от жағудың, күл шығарудың машақатынан құтылар едік деп жататын еді халық. Бірақ кейін кезде осы газге келіп ерде байқап жатырмыз, кейбір тұрғындар әлі де болса есік алдына келіп тұрған газға қосылмай жатыр. Соның себебі жаңағы қазандықтардың қымбат болуына байланысты ма, жоқ әлде өзге де бір кедергілер бар ма? Қазір ешқандай кедергі жоқ жаңағы. Газға қосатын, мысалы бізде Талдықорғанда 18 құрылыс компаниясы істейді. Біз оларды мына қала әкімшілігімен меморандумға отырғызып, жаңағы осы жұмысқа тарттық енді. Оның сыртында бұл енді жаңа бәсеке орталығы ғой. Өздері тартам десе де ешкім кедергі жасап отқан жоқ жаңағы. Бірақ бұл тиісті оның рұқсаты болу керек, құжаттары болу керек. Лицензия дейміз ғой жаңағы. Газ тарту лицензиясы болса, оның сыртындағылармен де тартып қоса беруге болады. Бірақ жаңағы техникалық условия алу, қайырден қосылады, не соның бәрін біраз келісу керек. Бұл түбі қауіпсіздік шаралардың жұмыстары енді. Ол артық талап жоқ бүйерде. Енді меніңше кейде осы тұрғындар мынау әлде осы енді бұрынғы әдеті бойынша көмір алып соны сонымен жылтып жатыр ғой енді үйлерін. Бірақ енді осының екеуінің арасындағы айырмашылықты, газдың тиімділігі жөнінде әлде болса бір мағлұматтар, ақпараттар жетіспей жатқан сияқты. Қалай ойлайсыз? Әйтпесе бір қыстағы алынатын қаншама тонна көмір мен жағылатын газдың екеуінің бағасын салыстырып қарайтын болса, соншалықты бір кереметтей қымбат емес газ, солай емес пе? Бұл қайтады, меніңше ол біраз машақатынан құтылады от жағудың. Біз енді бұл есепті егер мәлімет жетпей жатса, біз әрине социалдық сетке, біздің сайттарға, газеттерге және өздеріңіздің теледидарыңызға қайтадан берейік, жаңағы оны ескереміз. Жалпы медиа план жасалған, облыс әкімінің тиісті осы салаға жауапты әкім орынбасарымен бекітілген. Бүгінгі таңда барлық жерде рекламалар тұр осы газға қосылу мәселесінің тиімділігін, пайдасын және қандай бағаға дейін қосатынына дейін біз ілгізіп қойдық. Мысалы Талдықорған қаласының өзінде де қазір 20 билборд тұр. 20 билборд тұр и қала әкімшілігі осы аптадан бастап жаңағы мынау цондарға тұрғындар жиналатын жерге, цон жаңағы әкімшіліктерге жаңағы осының брошюрларын тарата бастаймыз жаңа. Ол осы аптадан басталады. Енді былай хабардар етіп атырмыз. Енді аса көп айырмашылығы жоқ. Көмірден жаңағы алып бара жатқандай жаңағы қол жетпейтін баға емес. Газдың бағасы да бізде қазіргі таңда кубына ең Алматыдан да төмен, 26 теңгенің төңірегінде. Бір кубы. Мысалы, бір үйге орта есеппен алғанда өзі есептеп алуға болады. 6 кубтың көлемінде тұтынады жаңағы. Тіпті мына көп қабатты үйлердің өзінде де мысалға қандай тиімді екенін мысалы халыққа түсіндіріп жатырмыз да, біз де әйтеуір қолымыздан келгенше ақпаратын таратып жатырмыз. Бір ауыз осы жерден де айта кетсеңіз. Мәселен, мынау табиғи газдан бөлек пропан деген тағы да басқа түрлері бар ғой газдың. Жаңағы баллонмен алдыратын, я болмаса жаңа орталықтандырған, солардың мына табиғи газдан ерекшелігі. Одан кейін бағасындағы айырмашылық жөнінде айтып беріңізші. Енді ол бағасында көп айырмашылық жоқ. Жаңағы көмірмен де айтып кеттім. Бұл әлгі пропанмен де көп айырмашылық жоқ.
Бүгінгі таңда көп қабатты тұрғын үйлер Талдықорған қаласында 1187 үй қосылған, мысалы, біздің қалада. Ол жақсы, табиғи газға. Бұл ең бірінші қауіпсіздік мәселесі. Мінекей, осыны айтып отырмын. Және тұрақты жаңағы пропанмен енді ол газ көлдерлері арқылы беріледі. Ол енді машинамен әкеп құю керек. Ол бітіп баса жаңағы газ тапшылда болуы мүмкін. Арасында үздіксіз қамтамасыз ету, үздіксіз. Және давлениесі, атмосферасы, газдың жаңағы несі барлығы есептелген жеткілікті. Ал енді бағасында айырмашылығы жоқ жаңағы. Біз енді ол әр неге есептесіп, біздің өзі уәкілетті осы неге жауапты Жетісу газ мекемеміз бар, жаңағы соларға тапсырыс беріп, бәр жерге бұның да жаңағы тиімділігін енді есебі бойынша біз мәлімет ілгізіп береміз. Одан кейін енді осы көп қабатты үйлерде әсіресе тыйым салынса да жаңағы баллонды газдарды алып келіп жағып соның салдарынан түрлі-түрлі қайғылы жағдайларда болып жатқан есімізде ғой. Ол әр өңірден де мысалға әр жылда бір-бір сондай оқиға болып тұрады. Міне осы қауіпсіздік жағынан алғанда табиғи газ әлдеқайда тиімді ма деп ойлаймын. Енді өте дұрыс айтып отқаныңыз. Біз жаңағы газы техникалық инспекция құрамай отырмыз. Өкінішке орай бұл ана бізде орталық неден нормативтік базасы жоқ болғаннан кейін осы мәселе қиынға түсіп жатыр. Жергілікті атқарушы органдарға жүктеген бұл жұмыстарды. Бірақ енді газы техникалық инспекция бүгінгі таңда құрылған жоқ. Әрине, бұл енді көбінесе уәкілетті органға байланысты, және бұған қосымша мынау мемлекеттік қызметкерлердің штатын ұлғайтуға байланысты болып тұрғаннан кейін бүгін әлі күнге дейін осы мәселе шешімін өкінішке орай таппай отыр. Әрине, біз бұны орталық уәкілетті біздің мемлекеттік органдарға қойып отырмыз, өкінішке орай шешімін таппай отыр. Сондықтан біз оны аяғына дейін бақылай алмайым отырмыз. Өзіміздің жаңағы функциямызды жоқ болып тұр. Осы мәселені біз қайтадан жандандырамыз, қайтадан қоямыз. Министрліктің алдында енді біраз уақыт керек бұл жұмысқа деп ойлаймын. Қазір бір көрерменіміз жазбаша бір сауал жіберіпті. Жаңа сіз өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, осы үйлерге табиғи газды қосумен айналысатын бірнеше компания бар дедіңіз, иә? Мына тұрғындар соның қайсысына жүгінсек дұрыс болады деп жатыр да? Болмаса кімнен сұрайды оны? Қай жерге барып? Енді ең бірінші газға қосам деген тұрғындар жаңағы техникалық условия дейміз ғой, соны алу керек. Оған бізде Талдықорғанда екі жаңағы мекеме қамтиды. Бұл Қазтрансгаз аймақ, жаңа Төлебаева көшесінде орналасқан. Және осы жақында ғана біз ашық қойдық. Газ беретін компаниямыз табиди, ол жаңағы өзіңіз айтқан пропан бутанмен қамталған, бұрыннан келатқан қала тұрғындары жақсы біледі, соған жүгінуге болады екі ақ жерден. Ол техникалық шарт алғаннан кейін жаңағы өз еркімен, бірақ компаниялар көп, жаңағы лицензиясы бар компанияларға жүгінуге болады. Лицензиясын сұрау керек, мына осы жерде әрине лицензиясын сұрамаса, лицензиясыз болса ертең ол заңсыз салынған болып шығады. Дәл осы оған газ беру уже проблемаға айналады жаңағы. Былтыр ғана күзде Жетісу телеарнасы бір жаңалыққа бір материал дайындаған. Сол кезде осы қала тұрғындарының, әсіресе мына жер үйлерде тұратын тұрғындар біраз компанияларға шағымын айтып келіп еді. Осылай біз қосыламыз дедік, бірақ артынша жаңағы қоспай кетті, ақшамызды алып кетті деген сияқты мәселелер туындаған болатын. Соны анықтайын деп қойған шығар жаңағы көрерменнің сұрағын. Мүмкін, әрине жаңағы ондай компаниялар да бар. Жаңағы бізге әлі күнге дейін осы тұрғындардан сондай
нелер түседі, біз оған шара қолданамыз жаңағы. Егер ақшасын алып кетіп салмайтын болса, мысалы Текелі қаласында да ондай нелер бар, біз қазір юристермен бірге көмектесіп тұрғындардың құқығын қорғауға жұмыс жасап жатырмыз жаңағы. Және ондайларды біз осы жұмысқа жеткізбеу үшін біздің ГАСК бар ғой, бақылауымыз, сол жаққа да мәлімет беріп отырмыз. Дұрыс. Енді тұрғындардың да жағдайын түсінуге болады. Соншалықты жаңағы тірнектеп жинаған қаражатын жаңағы көлденеңді бір көк атты келіп алып кетіп, артынша не газ жоқ, не әкеліп берген қазандығы жоқ болып жатса, әрине ол алаңдайды. Сондан кейін ғой сұрап жатқаны, қай нақты компанияға барып, біз жаңағы техникалық шарты бар ма, басқасы бар ма, қандай құжаттары керек, соны жасасақ болады деп сұрап жатыр да. Енді арнайы бір мынау сайт бар ма, нақты осы ішіне кіріп жаңағы компаниялардың аты жөнін, мекенжайларын, телефондарын жазып алатын? Бұл қала әкімшілігінің сайтында да бар. Біздің басқарманың сайты кірсе, әрине, біздің басқарманың да сайты бар. Жаңағы мен 20 билбордта айттым ғой. Ол жерде де ол жерде жазылған ресми. Біз енді қазір сол брошюрлер айттым ғой жаңағы таратамыз деп, ол жерде де жазылады жаңағы. Осы аптадан басталады ол жұмыс. Сондықтан бұл мәліметтер сайттарда орналастырған бәрі. Жақсы, бір көрерменіміздің қоңырауы бар екен, тыңдалық. Алло. Иә, тыңдап отырмыз. Иә, иә. Айта беріңіз сұрағыңызды. Сөйлей берейін ба? Сөйлей беріңіз. Тыңдап отырмыз. Қойыңыз сұрағыңызды. Мен ана Жаңалық пен Чуар ауылына Жаңалық пен Чуар ауылына қашан газ болады деген сұрақ қояйын деп едім. Аха. Рахмет. Қысқа да нұсқа сұрақ. Жаңалықтың Алдабергенов ауылы ғой, Ескелді ауданы ғой. Ескелді ауданы. Ескелді ауданын қамтуға газ мүмкіншілік бар. Қазір Алдабергенов ауылына ар жағында Жаңалыққа біздің басқарма келісім шартқа біз шілде айында отырдық. Жобалық сметалық құжаттама жасалып жатыр. Келесі жылы мүмкіншілік болады ол жерге газ алуға. Ол мысалы биыл осы Талдықорған өңірінде айналада мына Көксу ауданында Ескелді 60 елді мекендерге біз жобалық сметалық құжаттамалар дайындауды бастадық жаңағы. Оның сыртында қазір Балқаш ауданына, Кербұлақ, мына Қаратал ауданына да мынау газ беретін станциялар мемлекет қаржы есебінен салынды. Ол аудандарға да қазір осы инвестор іздестіру жұмыстары қолға алынған. Жақында бұған біз жалпы конкурс жариялауға құжаттарды дайындап жатырмыз. Соған инвестицияны кім көп құяды, және мынау газ құбырларына қосылу мәселесін біз төмендету жөніндегі соған талап қойып атырмыз, кім ең төмен қояды, соны әлі біз дайындық мәселелерімен дайындап болып қалдық, осыны жақында жариялаймыз біз. Конкурстық рәсімдер болады ол жерде. Рахмет. Енді бұл газ тарту жұмысы бұл аудандармен ғана тоқталып қалмайды. Егер де жаңағы өзге де инвесторлар қосымша қаражат табылып жатса, әлі де жалғасын таба береді ғой бұл. Әрине, біз соңғы екі жылда бұл газ мәселесіне үлкен жұмыс атқарылды. Бұрынғы газ жоқ аудандарға газ құбырлары, станциялар салынды. Бұл мысалы Еңбекшіқазақ ауданға, бүгінгі таңда Панфилов ауданға, мысалы қазір біз мына Алакөл ауданына жобалық сметалық құжаттама жасап жатырмыз. Алакөл ауданы жолдан Сарқан, Ақсу мәселесін қамту. Ана Шалғайда жатқан біздің Кеген, Райымбек ауданына да біз қазір техникалық, экономикалық негіздемеге конкурс жариялап, біз бұның құжаттарында қолға алып жатырмыз жаңағы. Жалпы бізде 2025 жылға дейін
облыс әкімінің тапсырмасы бар, барлық елді аудандарға газ құбырларын және станцияларын тарту мәселесі шешілім табады деп ойлаймын. Рахмет, мақсатымызға жетейік. Біздің енді хабарымыздың уақыты өзінің соңына келіп жетті. Құрметті көрермен, тағы да естеріңізге сала кетейік. Бұл ел қамы деген хабар әр дүйсенбі сайын кешкі сағат 19:30 басталып, жарты сағаттан аса көлемде сіздермен байланыста болып, өзіміздің тұрмыс тіршілігіміздегі, өміріміздегі мәселелер болса, осы жерге хабарласып, кез келген басқарманың, кез келген саланың басшылары, мамандары, арнайы өкілдері келіп, сіздердің осы айтылған мәселелеріңізге, қойған сұрақтарыңызға жауабын айтып, мүмкін тіпті шешу жолдарында осы жерде сіздерге бағыттар. Олай болса, хабарымызды аяқтайық. Келесі дүйсенбіде жолыққанша аман болыңыздар.